12 жасқа толған балаларға арналған. Сәлеметсіздер ме, көрермен, сіздер мен бірге сенбілік кеште әдеттегіде Ақсұлу телехабары студияда Гүлсезім Ақтас. Бізбен бірге болыңыздар. Ғылым ғауқар, бағасы жоқ, надандық кесел, дауасы жоқ. Құрметті көрермен, жыл сайын 12 ақпанда халықаралық ғылым және гуманизм күні аталып өтіледі екен. Сондықтан бүгінгі бағдарламамызда бүгін осы тақырыпқа арналмақ. Алғаш рет бұл мереке 2001 жылы ақшта тойланды. Мирам Чарльз Дарвиннің туған күніне орайластырылған болатын. Дарвин күнін ғалымдар, зерттеушілер, өнертапқыштар, жалпы ғылыммен айналысатын барша адамдар атап өтеді. Соған орай бүгін студиямызға жас ғалымдар, білім ғылым қуған жастар деп айтып жатамыз. Көптеген республикалық облыстық ғылыми жобаларға қатысқан біздің Қостанай өңірлік университетінің студенттері Нұрай Сейілханова, Әсел Қапан. Қош келдіңіздер студиямызға. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Ендеше бірінші сұрақтан бастайық, иә. Өздерің осы ғылымның қандай саласына ден қойдыңдар, не үшін осы ғылымға қызығасыңдар, осы көптеген болып жатқан байқауларға қатысудағы негізгі мақсаттарың қандай? Бірінші содан бастайық, бірінші Әсел өзің. Бір салаға келу үшін ең басты себеп болады оған. Мен өзім Әулиекөл жерінің тумасы болғандықтан 9 сыныпта оқып жүрген кезде Жетікөл болды. Сол Жетікөлдің тарихын көз жүгіртіп, қаралап, саралап отырған кезде толығымен қарастыра бастадым. 10 сыныпта мен бұл жер жайлы жазайын деп ойладым. 11 сыныпта бұл жеріне... Түсінген мойша өзімнің туған жерімен тарихы. Ол жердің атауын, аңыздардың деректеріне келе бастадым. Осы мектеп кезінен бастап, маған ғылым саласына ары қызығушылығым туды. Негізінен таңдау пәні бойынша басқа пәндер таңдап келе жатқан кезде дәл 11 сыныпта тарих пәнін таңдадым. Кейіннен универге келген кезде мені жақсы қарсы алды. Және де осы жерде менің қандай қасиеттерім бар екен, мұғалімдер байқап, оны одан ары жүзеге асыруға көмектесті. Яғни сенің зерттеушілік қасиеттеріңді байқады ғой мұғалімдерің. Сонымен мен алға қаратай көтеріліп, қазір бірінші курстан бастап мақалалар жазып, ғылым жолына қаратай бағытталып кеттім. Қазіргі кезде ең бір жетістіктерімнің бірі ол деңгейдегі халықаралық деңгейдегі жазылған мақалалар. Мақалаларың бар. Халықаралық журналдарға, басылымдарға шығып жүр. Ресей мемлекетінің журналына шыққан. Қазір нақты қандай тақырыпқа қызығасың, не сені қызықтырады оған бөлек тоқталып кетеміз. Дәл қазір біз өзің. Өткенді зерттеу, саралау және де сабақ алу, бұл мен ойымша ғылым. Сол себепті мен қызығам осы. Қанша жасынан бастадың осы қызығушылықты? Әлде осы универ қабырғасына келгеннен кейін басталды ма қызығушылықтар? Мен қызығушылығым әрине универге түскеннен кейін басталды. 3-ші курстан басталды. Бір оқытушым арқасында әрине. Сол кісі ой тастады, сол тақырып бойынша. Сосын ол кісінің тақырыбын қолдап, мен де ары қарай алып кеттім. Көбінесе қандай тақырыптарда жазасың ғылыми жұмыстарын? Ғылыми жұмыстар менде, мен әлі күнге шейін зерттеп келатқан бір тақырып Ораз Мұхаммед. Әрине оны көбісі білмейді, ол тұлға. Біздің Ресей патшалығында... Кеңірек бізге айтып өтсін. Ресей патшалығында Ораз Мұхаммед Оданұлы Сұлтан әлі күнге шейін зерттелуде, өте аз зерттелген. Сол себепті мен осы тақырыпты өзім мақалама алғам. Және де бұл тақырыпты мен әлі диплом жұмысына да жалғастырудамын. Сонымен бізге айтып өтсең, бізде біле жүрек, кім болған бұл кісі? Бұл Шыңғыс хан ұрпағына шыққан. Одан, әкесі Одан, Ораз Мұхаммед. Бұл Ресей патшалығын басқарған және де көптеген нелерді. Сол себепті ол осы 15-ші қарашада 2019 жылы осы кісіге Ресей Федерациясында меморальды тақта қойылған. Мен
жаз бүткен мақаламда да бұл осындай тақталар, осы меморальды Ораз Мұхаммед Сұлтанға арналған біздің елімізде де болғанын қалаймын. Өйткені орын алатын кісі тұлға. Жақсы, жақсы, жақсы. Енді жалпы айта өтіңдер, осында көптеген ғылыми жобаларға қатысудағы мақсаттарым. Болашақта, мысалы, енді жаңа айтып отырмын ғой, сендер болашақ мұғалімсіңдер деп. Бірақ бір жағынан осы ғылым саласында қуғыларың келеді. Яғни, одан да биік дәрежеге көтергілерің келеді. Әрине, барлығы мұғалімдіктен бастау алады ғой, оны ешкім де теріске шығармайды. Бірақ сонда да жаңында университет профессоры, мүмкін басқа да бір армандарың бар шығар. Не үшін, не мақсатпен? Біріншіден мен бастаған кезімде өзім үшін бастадым. Кейіннен үйдегі ата-аналым қолдап, одан сайын көтергеннен кезде әкем айтқан еді. Атаның баласы болмай, елдің баласы бол. Жазып жатқанын ол сенің артынан қалдырып кететін бір шағын ғана қағаз болады. Ал ұрпақ үшін ол үлкен тарих болып қалады. Сондықтан ол шашылып тұрған тарихты жинақтасаңыздар, өздеріңізге жақсы үлгі болады. Сол кезден бастап мен осы жерге толығымен бір толық мақсатпен өзімнен емес. Шашылып жатқан тарихты? Жинақтау. Тарих өзі негізінде әңгіме деп айтады. Негізінде олай емес, әңгіме емес, ол факт. Факт бойынша тарих сөйлейді. Сол факты толығымен жинақтап көрсету, бір шағын ғана мақалаларда жария қылу, қолдағы газеттерге жазбалар түсу үшін, ертеңгі тарихты білу үшін осындай еңбектену қажет болады. Бұл бірден бір біздің шығатынымыз осындай мектеп, университет қабырғаларындағы мақалалардағы сайыстар арқылы. Жалпы болашақта кітап жазу ойыңда бар ма? Болашақта бар, бірақ ол үш кітап жазу үшін бірінші өзің қателеріңді жұмыс істеп алу қажет деп ойлаймын. Көп уақыт керек, тәжірибе керек. Мысалға, біздегі университеттегі Әділдер Күзембайұлы, ол кісі бізде Қазақстан тарихын пән енгізудегі бірден бір үлес қосқан кісілердің бірі болып табылады. Бұл кісі сонымен қатар мен өнерге келген кезде қолдау көрсетті өз білімінен. Және де кейіннен ол кісінің оқып жатқан кезде, ол кісі жайлы біліп жатқан кезде, ол кісі кітапты бірден жазған жоқ. Ол кісінің кітапқа жазу келу сатысы өте баяу болды, бірақ қазіргі кезде ол кісінің кітаптары өте жақсы деңгейде жазылған. Мысалы, деректану пәндері, әдіснама пәндері сол кісінің кітаптары арқылы, тарихнама кітаптары осы кісінің пәндері арқылы келді. Нұрай, өзің басты мақсатың осы байқауларға қатысудағы. Не үшін осы ғылымға, білімге ден қойып, уақытыңды сарп етіп жүрсің? Не мақсат сенде? Ең алдымен мен бұлай болады деп ойлағанда жоқпын, әрине. Маған өзіме ұнады осы тақырып. Сол себептен мен осы әрі қарай зерттегім келеді. Тұлғалар маған ұнайды. Тұлғаларды зерттеген ұнайды сізге. Және де мен сол тақырыптар бойынша көптеген мақалалар жазғым келеді әлі де. Кітаптарды ойымда бар, бірақ оған әлі ерте деп өзімде ойлаймын. Көп зерттеу керек ол үшін. Әрине, көп іздену керек. Иә, сол себеп. Жалпы қыздар, мұғалім болу ойларында бар ма? Мұғалім боласыңдар ма негіз болашақта? Әрине. Әрине, біз осы кеше ғана практиканы бітірдік үшінші курс студенттері. Ұнайды, жалпы. Менің соңғы жазған мақалам осы аяқтаған практикаға байланысты болды. Мен алдын ала жазған едім, бірақ ойлаған жоқ мұндай практикаға түсетінімді. Кейіннен өзім жазған мақалам арқылы қолдана алдым. Ұнады, іс жасай аламын, мен жасаймын әлі де. Бірақ бұл жерде мұғалімдік жол ол тек қана мұғалім болып біреуге сабақ беру емес, сонымен қатар өзіңді жақсы деңгейде көрсету. Ал өзің жаңа білім алу үшін ол әрқашанда күнделікті оқып білу қажет болады. Жалпы біз Нұрайды жаңа білдік, көбінесе жаңағындай тұлғаларды зерттегенді жақсы көреді екен. Енді Әсел, өзің нақты тоқталып кетсең, қандай тақырыптар сені қызықтырады? Сол тарих. Ең бірінші мені жер, өлке. Мен өзім саяхаттаған жақсы көремін. Ең біріншіде мен мектепте жазған болды Әулиекөлдің Әулиекөлдері атты мақалам. Ол қазір мен мақалам болып, сол аяқтаған мектебінің музейіне сақталып қойды. Себебі бұл мақалаңыз. Мақалам. Әулиекөлдің Әулиекөлдері. Қызықты тақырып. Содан кейін бірінші курста жазған мақалам ол тұлға болды. Кейіннен мен ол жерге ол тұлғаны қорғаймын деп емес, жерді көремін деп барғым келді. Себебі мен сол жердің тұлғасын зерттедім. Екінші курста уже осы жерде біз толығымен қарастыра бастадық тағы тұлғаларды зерттеп, өзіміздің әйелдер тұлғасын зерттедім. Оған мен
курсовойды жаздым, айелдер батыр халық дегеніміз, Рабиға ханым Султанды жаздым, Тамирист жаздым. Өте биік деңгейде көрсетілген және айел халықтары зерттелмегенін көп, тек қана ер адамдарға назар аударылғандарын. Кейіннен үшінші курста маған ұсыныс берілді. Қазақстан тарихын қашықтан оқытудағы электронды ресурстар деп. Бұл бірде бір актуалды тақырыптардың біреуі болды. Бұл жерде тақырып жазғанда тек қана электронды ресурстарға емес, сонымен қатар оның ішіндегі қай жерде қандай сайттарды қолдана алатынымыз байланысты болды. Осы жөнінде сұрақ болады аға сіздерге. Ұнады ма саған жалпы осы қазақ тарихындағы әйел бейнесін зерттеу? Қандай бір ерекшелігі қазақ ұлтының сол кездегі батыр қыздарының дейікші, есенің есіңде ерекше қалып қойды? Тамирис. Өте үлкен бір фильм шыққан кезде бірден фильмге барып, өзім кітабымды оқып, толығымен шықтым. Бұл жерде Тамиристің ерлігі көрсетеді. Қазақ халқында қалай бірінші ер адамға жол берілсе, мүмкіндігі болған кезде ер адамға жол беріп, кейіннен өз үшін емес, сонымен қатар халқы үшін тұрғанын көрсетеді. Және де Рабиға ханым Султан бұл жерде де өте биіктерден көрсеткен. Негізінде тарих бойынша маған өзіме Тамирис бейнесі қатты ұнады. Сол Тамирис бейнесі қандай сабақ болмасын, жақында сабақ өткізген кезде Тамирис бейнесін өткіздім. Бұл жерге актерін айттым, қала ойнағанын айттым. Барлық фильмді түсіргенше дейін сол актердің артынан қарап толығымен зерттеп отырдым. Кастингі басталғаннан кейін толығымен сол фильмді қалай түсіріп жатқан. Иә, саған сол кейіпкер ұнады ма, осы Тамирис фильміне түскен, Тамиристің рөлін сомдаған? Иә, ұнады. Барынша ашылды деп ойлайсың ба өзің оқығандарыңмен салыстырғанда? Негізінде Тамирис кітабы жазған Жандарбек Болатов болады, ал фильм Геродоттың жазбалары бойынша түсірілген. Екі түрлі желі бойынша. Жер бойынша бұл жерде көбісі қараған кезде мынандай сынға түседі. Неге кирдің басын қанға салмады деп. Иә, аңыздағыдай. Иә. Негізінде Геродот жазбаларында олай болмайды. Мен салыстырып көрдім. Жандарбек Болатов кітабында солай жазылса, бұл кирдің жазбасында басқаша жазылады. Сондықтан, Геродот жазбасында басқаша жазылады кир жайлы. Сондықтан бұл жерде екі жазбаны қарастырмаған, тек қана Геродот жүйесіне ғана көшкен еді. Жақсы. Қыздар, енді жалпы жетістіктеріңіз енді былайша айтқанда, қазір мына сіздердің жастарыңызға сай жетерлік, иә, өздеріңіздің ғылыми жолдарыңызға көңілдеріңіз толады. Сол жетістіктеріңіздің ішіндегі өздеріңізге ең ыстық жетістікті есімізге түсіріп көрейікші. Қалай жеттіңіздер соған? Мүмкін белгілі бір қызықты оқиғалар орын алған шығар осы жетістіктерге жету жолында. Менде Әулиекөлдер атты тарихым. Бұл өте есімде қалғаны. Маған кешкі сағат 11 кезінде, 12 кезінде бір ақсақал кісі, қарт кісі келіп, өз аңыз айтады. Сол кісі үйге қашан келеді екен, сол кісіге барамын сағат 10 кезінде, ол кісі ұйықтап қалады, ол кісіні мазалауға болмайды. Есігінің алдында қыстың күні 12 кешін 2 сағат отырып, ол кісі оянғаннан кейін келіп, сондағы 15 минутты жазып алған едім. Зерттеу барысында, күн салқын болған кезде, қазіргі кезде Жетікөл деп Әулиекөл деп аталады, оның алдында Жетікөл болды. Бұл атаулардың бөлінуі, себебі бұл табиғи ахуалға байланысты, бұл көлдер кейін бөлінеді. Бір қызайды сомдалады бұл жерде, бір көлдің арасынан кәдімгідей тас жол асфальт салынады. Қазіргі кезде, ол жерде салынған кезде 9 көл болып табылады. Ол жерде аңыздар да бар, апатты болған жағдайлар. Әулиекөлдің жеріне кірген кезде негізінде біз ол жерде ботаны көреміз, ботаның үстінде балалар тұрғанын. Ол жерде өте көп апатты жағдайлар болды, сол себептен шошқаның қанын сойылып, суға тамызады. Сол кезде бота боздап шығады деген кісі айтқан еді аңызды. Осы аңызды айтқан кезде, осы аңызды негізгі орын алды. Кейіннен орыс церкві тұрған жерде бір күні көлдің жоқ болғаны жаңа айтылады. Бұл көлді шайтан көл деп айтады. Бірақ бұл көлдердің, осы жеті көлдің сол уақытта, өзінің 19-шы ғасырдың, 20-шы ғасырдың басында өте жақсы көмектескен, қандай өрт жағдайлары болса да, бірде көл жақын орналасқан бір-біріне. Ауырған жағдайларда да осы көлдер жақын орналасқан. Маған ең ыстық бірінші жазбам болды қашанды. Сол орындарға өзің барып көрдің бе? Иә, барды. Мен ол жерде суларын алдым. 2 жыл, 9-шы сыныпта бастадым дедім неке.
сол жерден суын алып, құмын алып, топырағын алып, барлығын екі жыл бойы үйдің айғайымен сол суларды сақтадым. Сақтадыңыз. Yeah. Сасыдым әлде, және жай қарапайым су қойдым. Mm-hmm. Бізде краннан алып жүрген yeah. суымыз, құдықтан алған су. Зерттедіңіз ғой. Yeah, зерттеп uh-huh. шықтым. Қарастырылым қарадым толығымен. Сол кезде, қараған кезде, бұл жеті көлдің суы сол қалыпта сақталды. Ал mm-hmm. біздің күнделікті алған суларымыз уже өндеуге келмейді. А мынау сулар әлі де сақталды. Бұл өзінің бір қасиеті деп санаймын. Сонда қасиеттілігін солай байқап зерттеген болып тұрсыз ғой. Өте қызықты мәлімет. Мен бірінші рет естіп тұрмын. Мысалы, мен білмейді екенмін шыны керек. Нұрай, өзіңіздің. Менде аса қызықты ондай жағдай болған жоқ, но зерттеп жатқан кезде мынандай жағдайлар болған. Ол кісі туралы мәлімет болмады. Дәл сол кезде біз қорғауға кету керек болды. Сол кезде мен кітапханаға да барам, аз, өте аз мәліметтер, пайдалаған әдебиеттерге де аз болды. Сол күні бір күн, екі күн қалған кезде интернет желісіне сол кісі туралы көп нәрселер шығады. Сол күн 15-ші қараша күні салынған кездер, 2019 жылы. Сол кезде мен өте сол кезде қатты қуандым. Соны тапқаныма, және де сол кезде жазып тез, сосын қорғауға кеттіп орын алған бір. Зерттеу барысындағы ең бір қиын проблемалардың бірі ол материал болмау. Қазақ тілінде болмау. Немесе, мысалы, мен үлкен зерттеген кезде бұл кісіде ауыздан ауызға қалып жатқан аңыз еді, жоғалып бара жатқан. Мысалы, айтқанда айтқан қарт кісіні күткен кезде, сол кезде мен 10 кісі бар деді. Барлығы қалақылардан көшіп кеткен, нау кісі аман қарағайды жерінде қалған еді. Сол кісіні барып зерттеген кезде, сол кісі айтты, бұл ауыздан ауызға жоғалып бара жатқан тарих. Ешқай жерде жазылмаған, ешқандай жерге шықпаған. Жай ғана бірінші болып бұны бастаған зерттеуді негізінде, кейіннен бұл материал құжаттар табылмағандықтан қалдыра берген. Мен бұл жерде әр қалаға барып, қарап, сол саралап шықтым. Бұл жерде материал тапқан кезде мен іздедім Әулиекөлдің документтері бойынша. Қанша халқы тұрды, қанша халық қай жерде тұрды, сонда архивтен иә. Сол адамды, жаңағы бір адамды іздедің ғой. Архивтегі адамды маған мектептегі оқытушы айтты. Сол кісі айтты, бұл кісі білет, сол кісіден барыңыз. Бұл жерге әкімнің қалай сайлануы, қалай халықты мен сіздерге 10 қой беремін бас, сіздер маған дауыс беріңіздер деген шулы даулы кезінде мектеп саламын деген кездерде сол уақыттарда қойылған бірден бірі болды. Ол кісіге бірінші барып сұхбат алған, бірінші барып ол кісінің аузынан сол жердің тарихын қызықтап барып зерттеген бірінші сен болдың ғой? Иә, ол кісі өте қатты қуанды сол кезде. Іздегеніне, оның керек қылғанына былай айтқан кезде. Қазіргі кезде мектепте өлкетану деген сабағы бар. Сынып сағаты деген кезде апталықтар болғанда осы тақырып қозғалады, айтылады. Мысалға, менеке осындай зерттеулер бар деп, мен өз қағаздарын толығымен сол жерде қалдырып кеттім. Университет қабырғасына келген кезде бір рет қорғадым, бірақ бұндай тақырыптардағы жаңағы айтып кеткен басты проблема материалдар болмағандықтан бізде оған факт қатты сенбегендіктен қолмен жазылғандықтан қарастырылған жоқ қатты. Ал интернет жүйесінен алған кезде Шайтан көл деп, Әулие көл деп алған кезде бірақ мағлұматты кездіреміз, одан басқа қалған алты көл жайлы бір де мәліметті алмаймыз. Енді сол материалды осы Әулие көлдің киелі көлдері жайлы қандай баспада сен жарияладың? Оны барлығымыз көріп қазір мәлімет ала аламыз ба мысалы? Баспада болған кезде мен бұны қорғадым. Мектепшілік арасында, Әулиекөл ауданы бойынша, кейіннен осы жақта ФМЛ, физикалық математика лицейінде біз қорғаған едік. Осы жерде олар айтты, біз шығарамыз басылымға деді, себебі біз орын алдық ол жерден, соларды толығымен көрсеттік. Кейіннен осы Құшмұрын жеріне, Көкшетаудан және Түркістан жерінен оқушылар келді. Біз сол оқушылардың арасында жерді таныстыру жайлы тағы да шығарған едік, шығарылады деді, кейіннен бұл қалды. Бәлкім бұны шығармады, себебі мен рецензия алған жоқпын өзіме сол себептен. Бірде бір басылымдарда егер рецензиясы болмаса, олардың шығарылу жолы қиындау болады. Жақсы, бірақ болашақта ойында бар жария. Иә, бұл жайлы шағын ғана кітап шығаруға болады, егер мәліметі жетсе, факт болса. Шағын кітап. Иә, шағын. Өте керемет идея. Жет осы мақсатыңа алдағы таңда сені басқа да осындай бір кітаптың авторы ретінде осы студияға қонаққа шақырып, осылай сұхбаттасып отыратын болайық, бұйырса, иә?
енді жаңа айтып жатырмыз ғой, шын менде қазақ тілінде бұл қазіргі басты проблемалардың бірі, қандай саланы алып қармасақ та қазақ тіліндегі материалдар өте аз деп. Я өзімнің де басынан өткен, себебі өзімнің де осы өздерің сияқты осы пединститутты бітіріп дипломны жұмыс жазған кезде біз көбінесе орыс тілінен аударамыз. Әлгін кешейін солай, я. Енді осы проблеманы жоюдың өзіндік бір жеке бір идея, пікірлерің бар ма? Қалай жоюға болады осы проблеманы? Қолға алынған бірде бір кітаптардың бірі осы жүз жаңа цифрлық кітаптар болды. Үш тілде аударылған: орысша, қазақша, ағылшынша. Панорама. Панорама, иә, сол кітабы. Бұл кітап өте жақсы жазылған. Мен өз соңғы мақаламда осы кітап жайлы жаздым, белгілеп көрсеттім. Сол кезде осы кітаптардың бірі жақсы идеяны болып табылды. Бұл электронды кітап? Электронды кітап, былай да кітап бар. Толығымен қолға жетімді, сіз жаңа оқулық деген. Бұл жерде тек қана математика саласында емес, цифрлық дегенде, сонымен қатар тарих та бар. Өте қуантарлық жағдайлардың бірі. Мәлімет ала алады кез келген студент? Кез келген. Иә, толығымен факт сүйенген, артында әдейі дәйек сөздері бар. Жүз жаңа оқулық деген. Панорама. Бұл сайт қой. Кітабы бар. Кітап. Панорама деген. Өзі де аталады, панорамыз. Осы орайда мына бізді тамашалап отқан жас ғалымдар, өздеріңіз сияқты ғылымға қызығып жүрген жастарға керекті ақпарат ретінде айтып өтсеңіздер, жалпы қандай ресми сайттар бар осы сендер сияқты осы студенттерге пайдалы? Қазақ тарихы электронды сайттары бар. Қазақ тарих деген. Солардан алуға болады. Бірақ ешқашан Википедияға сенбеуге жоламаңыздар. Иә, осы жерде бізге Достекова Гүлданова талын жиі айтады. Бірінші курс студент болып келген кезде мен осы қателікке өзім бастым. Википедияға кіріп, сол жерден көшіріп, семинар дайындалып келген кезім сол кезде айтты. Былай поискқа іздеген кезде бірінші Википедия шығып тұрады, соны аша саламыз ғой. Кітаптарды MyBook-тан алуға болады. Немесе біздің осы КГУ-дың, қазіргі КГПУ демейміз ғой, өңірлік деп айтамыз ғой, соның сайттарынан алуға болады. Біздің библиотеканың онлайн библиотека қолжетімді. Толстовка біздің. Панорамада болуы мүмкін сонда. History дедіңіздер, қазақ тарихы сайттары, MyBook кітаптарын MyBook-тан. Егер де үлкен кітаптарды оқуға қиындау болса, жиі кездесетін арамызда жастардағы аудио немесе де iTest, тарихтардағы iTest, білім мектеп, оның ішінде конспекттер шағын жазылған, толық нұсқада түсінуге болады, қол жетімді. Себебі қазір арамызда көбісі жастар мотивациялық кітаптарды оқуға дайында, ал тарих кітаптарды оқуға азшылық. Енді қыздар, өздерің осы біздің Қазақстандағы ғылым білім саласына көңілдеріңіз тола ма? Жалпы жастарды қолдау жағына, ғылымға қызығатын жастарды қолдау жағына қалай ойлайсыздар? Қандай бір, ертең өздеріңіз мұғалім боласыздар ғой болашақта, мүмкін сіздерді одан да биік тұғырлардан көріп қалармыз. Қандай бір инновациялық бір жаңалықтар енгізуге бір ойласып көрдіңіздер ме бір кездері? Осы тоқталатын болсақ, осы сұрағыңызға, Еуропада смартфон оларда жақсы дамыған, олар жақсы қолданады. Бізде көп қазіргі таңда дистанционно оқығандықтан көп оқушылар сабаққа кіріп жай қоя салады, бірақ смартфондары бар. Ал бізге бір программалар болса жақсы, олар смартфонда жай отырма, телефондарында сол программалар арқылы сабақтарында жеңіл, қызықты болса, мен ойлаймын, балалар қызығады деп, тек қана жай қолға алады деп ойлаймын сонда нелер, программалар болса. Яғни телефонға осы білім ғылымды насихаттайтын керекті шпаргалка ретінде қосымшаларды дамыту жағы, қосымшаны жасап шығару. Ол енді IT мамандарына сіздің ұсынысыңыз болар мүмкін. Қазіргі таңда керек. Немесе қазіргі, мысалы, робототехника деген сабақ шықты кәдімгідей жеке. Неге бізге Қазақстан тарихынан музейлерді әртүрлі техникаларды қолданып цифрландырмасқа, иә. Бұл виртуалды аралау деп жатырмыз ғой, музейде 3D бар, ондайлар бар, тек олар өте жақсы деңгейде деп айта алмаймын. Себебі әрбір жерде өзінің бір түйтігі бар, қарап қалатын, бір жері ұнамай қалса одан ары қарай кіргісі келмейді. Мысалы, мен практика өткізген кезде 3D саяхат жасадым Айша Бибі кесенесі мен Қарахан кесенесіне. Маған берілді осы тапсырманы орындаңыздар деп. Біз көрсеткен кезде интернеттегі бар жүйедегі суреттер ғана көрсетілді. Және де
қарамен жазылған текст болды. Робототехника кезінде балалар ұстап біледі, оны көреді, ең басты инстинкттердің бірі деп атауға болады. Егер тарих жүйесінде олар сондай мүмкіншілік көрсетсе, немесе мектеп қабырғаларында оларды көбісі жағдайларда ата-аналардың қалталары көтермейді балаларын белгілі бір экскурсияға жіберуге. Ал мектептегі немесе білім ордалары жазғы лагердің орнына осы тарихи экскурсия жерге жіберсе, бізде бірінші курста я Ботайға бардық. Ботай жайлы оған дейін тарихты былай арғы жағына қоятын, теориясына. Барған кезде біз сезіндік, сағат 7-де тұрып, ол жерді қазу, дайындалып, қара жұмыс не екенін біліп, кейін археология, жылқылардың сүйектерін тауып, көбісі. Көбісі ойлайды, ондай жерде әдейі қазып қойған, жауып қойған студенттер тауып болсын деп. Мен де ойлаған едім негізінде. Бірақ кейіннен барған кезде олай емес екенін көрдім. Біздің алдымызда, біз барған жылдары, сіздер болмадыңдар ғой. Біздің алдымызда болғанда студенттер қазған әйел адамның, жас қыздың ба сүйегін тапқан. Сол кезде, иә, кәдімгідей орны тұр, әлі жаппаған оны. Ондай қазылған жерлер жабылмайды. Жабылған уақыт арнайы өзінің уақыты бар жабылатын. Жабылған жердің өзіне де уже жабылу қаны көрінеді. Қайтып қазғаннан оны білінеді. Ал біз жаңа қазған жаңа жер қазған жерді ол мүлдем басқа. Көбісі ойлайтыны практикаға барған кезде бұл қателік болады. Иә, бұл да бір студенттердің бір қызығушылықтарын арттырудың бір жолы ғой. Жаңағы бір нәрсені тапқан сайын, одан сайын құнығып, тағы да бір нәрсе тауып алсам екен деп жарыса отырып жұмыс істеу ғой. Осындай форматта егер мектеп оқушыларын жүрсе, мектеп оқушылары толығымен тарихқа қызыған. Тек қана тарих бағын емес, бұл жерде өзінің алдағы жұмыс істеймін деген сүйікті жұмысын тауып алуы мүмкін. Қарағанды мақалаға қорғаған кезде бардық қой? Иә, мен бірінші рет барған кезде өмірі общагада тұрып көрмеген студенттердің бірімін. Сол кезде общага тұрып көрдім, ол кезде Түркістаннан келген балалар. Сол кезде таңқалғаным, Түркістанның балалары айтты, сол жерде оқып жатқан балалар. Біз сіздер сақылы теорияны өтпейміз көп. Біз практикаға барамыз. Бізге көзбен ұстап көрген маңызды. Сіздер теорияға болсаңыздар, мен сол кезде бірінші рет шығып көрдім. Қорғадық, сайыстар кешке қаратай отырып бір жарыстық, мен мынаны білемін, сіз мынаны білмейсіз деп. Екінші рет барған кезде де солай болды. Пойызда бара жатып, біз жолда бір-біріміздің білімімізді бір-бірімізге неттік айтып отырдық. Мен мынау аңызды білемін, сіз мынау аңызды білесіз. Яғни студенттік тәжірибе алмасулар көп болса, иә, болашақта басқа қаланың студенттерімен жиі-жиі кездесулер ұйымдастырып тұрса дейсіздер ғой. Әрбір, мысалы, біз бірінші курста осы Ботайға барсақ, екінші курста тағы да басқа жерлерге, әр курста болса, жақсы болады, деп ойлаймын. Мен екінші, сіз үшінші курста болған кезде, біз Карлаққа бардық. Өте керемет жер, жүректі ауыртатын жер. Жүректі ауыртатын жер, дәл осындай лагер бар, Алжир деген лагер, Астанадың алыс емес жерде. Не себептен, менде осындай сұрақ туындады, Қарағандының балалары бұл Карлақты көрмеген. Өзінен шағын ғана алыс емес жерде автобуспен жетуге болады. Неге осы жерге мектептегі оқушыларды, университетте басқа мамандықта оқып жүрген оқушыларды осы жердегі тарихты білдіртпейді? Себебі қазіргі кезде жеп жүрген нанымызды біз жолда тастап кете аламыз. Ал сол уақытта балалардың қарапайым бір нанға зар болғандарын көрсете алмайды. Шыққан фильмдер «Зар заман», «Ұлы дала зары» фильмдерді мен өзім ойлап шыққан, саралап шыққан кезде ол фильмде тек қана тарих мамандығында жүргендер және кім сүйемін деген қарады. Ал математика саласындағы құрдастармен сөйлескен кезде ой жоқ, көрген жоқпыз дейді. Қызық емес. Қызық емес, иә. Ал егер осындай жерге алып барып көрсеткен кезде, егер сезініп көрсетсе, иә, әндермен ощущениесі жақсы. Иә, жалпы беретін әсері. Иә, беретін әсері. Тітіркенішпен шығасыз ол жерден, қалай болғанын барлығын көз жаспен уже эмоция кәдімгідей толық болады барлығы. Дәл осындай біз осы жолы Алжирға барамыз деп ойладық. Бірақ кейін бара алмай қалдық. Карантинге байланысты. Карантинге байланысты. Шынымен де қыздар, айтайықшы, білім саласында қызмет етіп жүрген жоғарғы орындарда отырған азаматтардың құлағына алтын сырға осындай программа, яғни бағдарламаларды көптеп енгізсе, иә, студенттік алмасу, кездесулер, жаңағындай бір тарихи орындарға саяхаттар деген сияқты. Оның барлығы әрине ұйымдастырушылардан, оның бәрі қаражат деген сияқты, иә. Жалпы Әсел, өзің айтып жатырсың ғой, жаңағы бірінші зерттеу жұмысыңды жүргізген кезде де қалаларды араладым, көптеген іздедім, осындай кісілерді анда бардым да.
Кім қолдай көрсетеді саған осындай? Бұл жерде мектептен қаражат бөлінген жоқ. Ата-анам көмектесті. Мен 9-шы сыныпты жақсы қарастыра бастадым. Кейіннен экзамендерден дала бастадық 9-шы сыныпта өзін. Экзамендермен бұл қалды. Себебі бұл жерде мен тек қана есту бойынша көзбен 10-шы сыныпта толық қағаз жүйесімен жүрдім. Ал 11-ші сыныпта осы 10-шы сыныптағы мен анда барам, мынау жаққа барам, маған мынау жерде библиотекаға керек. Сабақтың ортасында отырып, маған мынау идея ойға түседі ма, парақтың шетіне жазып алып, кешке келіп, мамаға күні, мынау жексенбі күні мынау библиотека жұмыс істемейді, срочно бару керек осы жерге. Осындай қағаз бар шығар. Ертең архивта мынандай уақыт қана сақталады, жоғалып кетсе не істеймін деп. Сол кезде ата-анам көмектесті біріншіде. Және де ағам осы жақта жұмыс істеп, ол жоқ, қара, дұрыс, біл. Оның сыртында универде жұмыс істейтіндерім барлығы өте барлық қуанышты болды. Себебі мен білім саласына бара жаттым толығымен, сезінді олар. Иә, сенің қызығушылықтарыңды сезінді, сенің ғылым білімге деген шынайы құштарлығыңды, махаббатыңды сезініп қолдау көрсетті. Иә, осындай ата-аналар шынымен де көп болса екен, иә, балаларды қолдайтын. Қыздар, әлеуметтік желі, иә, қазіргі жастардың басты бір проблемасы дейміз бе әлде? Енді бірақ әлеуметтік желінің де пайдасы да зияны да бар. Қанша уақыттарыңды бөлесіңдер? Қазіргі таңда дистанционно болғандықтан бізде практика да басталды, оқу да дистанционно болды. Көп уақытымызды телефонға назар аудардық осы дистанцион арқасында. Әрине зияны да бар, пайдасы да бар. Әр адам оның жақсы жақтарында қолдана алады, жаман жақтарында алатын адамдар да бар. Иә, өзіне пайда келтіретін бір мағлұматтарды алуға болады ғой. Шынымен де ондай парақшалар қазір көбінесе қазақ контентінің ішінде көбейіп жатыр. Бұл қуанарлық жағдай. Қанша уақыттарыңды бөлесіңдер? Отырасыңдар ма жалпы әлеуметтік желіде? Қандай әлеуметтік желілерде отырасыңдар? Мен Инстаграм желісінде отырамын. Анда Women of деген бар. Иә, жаңағы айтып өткен тарихи әйелдер жайлы. Тек қана тарихи әйелдер жайлы жазады. Қандай ерлік көрсеткенін, бұл кісі ер адам қалай ерлікке жеткенін, оның артында кім қолдау көрсеткенін жазады қандай. Немесе Анкноу деген тағы да бір тарихи сайттары бар. Сонда әртүрлі сайттар, сонымен қатар өзімізде күнделікті, мен мектеп кезінде оқып жүрген кезде ВКонтактеде Қазақстан тарихынан ЕНТ деген. Мен әлі күнге дейін сол ЕНТ сұрақтарын қарап отырамын. Өзіме қызық, себебі қандай сұрақтар енгізілді екен. ЕНТ тапсырған кезде сұрақтар кездесті. Сондықтан мен білемін, сондай сайттарды қарап отырамын. Дистанционкаға байланысты 24-7 деуге болатын шығар. Жасырын емес. 24-7, иә, шынымен де. Өздерің бар ма болашақта Инстаграм желісі болсын, қандай бір әлеуметтік желі болсын, осындай пайдалы ақпараттарды тарататын бір парақша ашу? Қазіргі кезде мен мүлдем басқа салаға кетіп қалдым. Жұмыс істеуді бухгалтерия саласында жүрмін. Сондықтан жұмыс істеп жатқан жерім ол жеміс жидектермен байланысты. Мысалға біз киви дейміз, иә, күнделікті өмірде кивидің екі түрі болады. Кивиде киви голд деген алтын киви және жай киви. Негізінде былай қарап отырсаң, кивидің тарихын кім біледі? Шығу тарихын ешкім білмейді. Киви Жаңа Зеландияда шықты дейміз, 1992 жылы жай қарапайым киви шықты дейміз. Ал киви голд кейіннен қалай шықты, бұл сортты қалай шығарды. Мен қазір шын айтайын, өте редко, иә, саламын ондай постерді. Қолым тиген кезде қараймын, толығымен іздеймін, бұл точно факт па екенін. Кейін бірақ шығарамын. Екі кивидің тарихын жазамын. Мынау киви былай болса, мынау киви мүлдем былай. Өзің парақшаңды солай жүргізесің? Иә. Ол ондай әдемі емес деп айта алмаймын. Өзім үшін мен не жазамын, оны өз ойымда сақтай аламын. Сол себептен ол маған керек болады. Бұндай алманы мысалға, ерте заманда алманы біздің күнделікті қолданып жүрген помадаларымыз ретінде қолданған еді. Ал біз оны мүлдем білмейміз. Алманы помада ретінде қолданған. Қызықты мәлімет. Қанша оқырманың бар? Бір 8 шығар, ондай страница жабық, достық ешкінге емес, өзіме ғана. Жалпы әлеуметтік желінің пайдасын сезінесіңдер ғой. Енді жаңағы болашақтағы жоспарларыңды айтып өтсеңдер. Иә, қандай жоспарларың, қандай мақсаттарың бар? Оқуды бітіргеннен кейін жарайды, дипломны дейсіздер, анау-мынау дейсіздер. Содан кейін осы ғылым-білім жолындағы жоспарларыңыз.
алда тағы да бір тың тақырыптарды зерттеу ойларында бар шығар. Мүмкін тағы біреулер ұсыныстар тастап жатқан шығар сіздерге. Ұсыныстар маған әзірше келіп жатқан жоқ, себебі біз практикамен, өзіміздің дистанционды оқумен қарбаласта жүрміз. Бірақ мен білемін, сезінемін, келетін ондай жағдай болмаған өзінде де өзім ізденіп қарап отырамын жаңа тарихтағы. Жаңағы айтып өткен бірінші курста барған кездегі Түркістанда оқып жатқан екі студентпен біз әлі күнге дейін араласамыз. Солар ой тастайды, мынандай тақырыптар актуальны болып жатыр, қарап шықпадың ба деп солармен қарастырып саралап отырамыз. Болашақта мұғалім болып жұмыс жасаймын, өзім ұнады. Бірақ мен бұл жерде оқу жүйесін қазіргі кезде балалар түсіндіру қажет дейді. Сабақты, ал сіздер жай бағыттаушы боласыздар. Неге бұл білімді біз әр мұғалім өзі жеке түсіндіреді, өзінің жеке түсіндіру жайы болады. Мен практика кезінде түсіндірген кезде Қуаныш Бектұрғаныш бізді үйреткенде пиши кучи деген әдіспен үйретті ол кісі. Өте қызық әдіс. Сізге алдыңызға сурет қойып қойса, сіз ол сурет жайлы баяндап беру керексіз. Кез келген сурет жайлы. 20 слайд, 20 секунд. Әр слайд 20 секундтан болу керексіз. Сол секунд арағында сен үлгеру керексің. Түсіндіріп қысқа нұсқа нақты бұл жерде ең біріншіде сөйлеуді үйренесіз, қысқа одан суреттер тануды білесіз. Өткені тарихта мысалға мен көрдім бір екі балалар фото салған кезде қарамайды қандай ұқсайды ма тын игеруге, онда тын игеру бола береді. Болды, қай уақытта болған, қай жердегі сурет, оны кім салған қарамайды. Бұл жерде автор бойынша жүзеге асырып отыру қажет болады. Осындай форматтарда оқыту. Яғни Қуаныш мырзаның үйретуі бойынша сіздер сабақта айтқан кезде де жаңағындай суреттер арқылы айтасыздар ма, сондай жұмысын тапсырған кезде? Бізге жай құрғақ сөз емес, дәлел фото тұру керек. Аха. Фото да емес, сөйлем қысқа да нұсқа болу керек. Сен сол сөзді жалғасын алып кету керексің. Немесе анда сан тұрады. 14 деген сан болды. Болса нені білдіреді? Сол тақырып бойынша осы 14 деген санға байланысты не айтылу керек бүгін? Жаңағы сайт өткенде 12-ші ақпан деген кезде 12-ші сурет тұрады да, астында ағылшынша жазылу мүмкін ақпан деген сөз. Сол кезде осы нені білдіреді, не себепті мен бұл сурет салдым, тақырыбы, бас тақырыбын назар аударамыз, кейіннен осы суретке. Сонда балалар тез жаттайды деген ойдамын. Мен өзім жаңағы айтып томиристі түсіндірген кезде солай жасадым. Кітаптан алынған суретті және де актерді қойдым. Нені ажыратасыз, сурет күшті деді маған. Кейін ғана бірақ сабақты бастадық. Мен айттым, бұл осындай бейне, былай түсіндіріп жібердім. Кейіннен балаларға өте қызықты. Мен бұл фильмді көрдім, мен бұны білемін, ол былай жасады. Толығымен сабақты олар айтып берді маған сонда бұл. Осындай әдістер арқылы біз кері байланысты тез ала аламыз. Оқушылардың қызығушылығын ояту пәнге деген. Қыздар, сондай бір шынымен де болашақтарың жарқын, маған кәдімгідей қазір көрініп тұр. Сендердің әңгімелерің, өз-өздеріңді ұстауларың, ғылымға деген көзқарастарың басқа жастардан кәдімгідей бір ерекшеленіп тұрасың. Тіпті әлеуметтік желінің өзін жаңағындай өздерінің ғылым білімге деген пайдаларың үшін ғана қолданасыңдар, иә? Оның барлығы сендердің жүздеріңнен көрініп тұр. Енді бізге осы жас көрермендерімізге, болашақ ғалымдарға ақыл кеңестеріңізді айтыңыздар. Қалай дұрыс жасау керек, қалай келу керек ғылымға? Ең алдымен айтады ғой, мамандық таңдағанда қателеспеңдер деп. Сол себепті жас оқушыларға, түлектерге мамандықтарыңды қателеспей таңдаңдар. Сол мамандықты алып кететіндей ғылым саласы болсын, дәрігерлік болсын, әр салада да ғылыммен айналысуға болады. Айналысқылар келсе, сол себептен ешқашан қателеспей, өкінбейтіндей ғылып таңдау керек қой. Өзіңнің салаңа шынайы қызықсаң, шынайы жақсы көрсең, бәріне дайын боласыңдар дейсіздер ғой. Қазір екінің бірі Қуаныш Шонбайдың кітабын оқыған еді, екінші болма деген. Сол кезде мотивация беріледі. Оқы, зерте. Мен кітапты оқыған кезде өзім оқы, зерте деп жазылды. Сол кезде Абайдың сөздерін.
есіме түсті. Және де мектеп кезінде оқыған кезде біз неге Абайдың сөздеріне мән бермейміз. Ал Қуаныш Шымбайдың сөзіне қазір жазған кезде мотивациялық форматта оған мән береміз. Сол кездегі айтқан келгені, Қуаныш Шымбайдың мотивация сөздері өте әдемі. Оқыңыздар. Бұл жерде тек қана мотивацияға ғана берілмей, ғылым жолында тарихты бүгінгі оқиғаны, бүгінгі осы жерде отырған біздің сұхбатымыз ол ертеңгі тарих болып қалады. Ертеңгі тарихты есте қалдыру үшін оны күнделікті оқып отыруларыңыз қажет болады. Ертеңге көз жүгірту ол сабақ алу деп отырады. Соғыстар жайлы біздің оқуымыз ол тарихты білу үшін емес, кейіннен бұл қателікті қайталамас үшін. Сондықтан ғылымды қашанда зерттеп оқып отырғандарыңыз дұрыс болады деп керек. Оқыңыз. Тіпті білгеннің өзінде де қайта-қайта мысалы оқып отырыңыз, еске түсіріп отыру керек дейсіз ғой. Мысалы соғысты айтады да, неге себептен деп қарастырады, датасы не. Ал негізгі мәнін, оның мәні айтқысы келгенде ол қателікті қайталамаңыздар. Қыздар, енді осы орайда менде бір қызықты мәлімет бар. Бір 17-ші ғасырда өмір сүрген мұсылмандардың алғашқы 4 халифасының бірі Әзірет Әліге білім артық па, байлық артық па деген сұрақ қойылыпты. Сол кезде білімнің артықшылығын ол мынадай 10 дәлелмен айтқан екен, жеткізген екен. Білім артық дейді, өйткені ол пайғамбарлардан қалған мирас. Байлық ол бақылдардан қалған мұра дейді. Екінші, білім артық өйткені ол сені бағады, байлықты сен бағасың дейді. Білім досыңды көбейтеді, байлық дұшпаныңды көбейтеді дейді. Білім іздей берсең көбейет, оны жұмсағанмен ол азаймайды. Ал байлық жұмсасаң азаяды, білімнің артық болатыны осыдан дейді. Білім артық дейді, оны ұрыдан сақтаудың керегі жоқ, ал жиған дүниеңді ұрылардан күнде қорғау керек дейді. Білімің көп болса сені құрмет дейді, байлығың көп болса қызғанады. Білімнің артықтығы міне осыда. Білім артық, білімің көп болғанмен есеп қисап жүргізбейсің, ал байлығыңа ұдайы есеп жүргізіп отыруың керек. Білім қанша көп болса да іріп-шіріп бүлінбейді, ал дүние мал мүлік бүлінеді дейді. Білім артық ол жаныңды байытады. Байлық жан дүниеңді шектейді, өзіңді тура жолдан тайдыруы мүмкін. Білімді адам орнымен сөйлейді, мәдениеттілігі артады, байлығы мол адам оған мас болып мақтанады, астамшылық көрсетеді, сондықтан да білім артық деген екен. Шынымен де өте керемет сөздер, иә. Сондықтан көрермен, ұрпағымызды білімділердің қатарынан етуге барымызды салайық, себебі саналы ұрпақ жарқын болашақтың кепілі дейміз. Сау саламатта болыңыздар.